Телевидение бу мураккаб, анық режалаштырылген структура. Бірақ хатта шу ерде хам инсони омиллар күтілмеген ноқлай вазиятларге сабап болады. Салам азизлар, сіз малымотлар базасысыз. Ва бу жонли эфирдеги 10-та ноқлай вазият. Бошладик. Араб телевидениясы өзінің ғаройбілігі білен, вақты-вақты білен хамман хайрон қолдырады. 2014 жыл бүтін дүния тіншілігі үшін чықш қылай өткен 2 журналист, Иордан телеканалының эфирді қайноқ бақс сабап, мүшләшіп кетішті. Азизлер, очық күнгілі рақ болин, айнықсы гәп тіншілік хақыда кете өткенді. Оқыбатты фақат гені бейгіноқ стол зарар көрді. Одатта бошлаушы эфир пайтыда адашып кеткенні пайқамаймыз. Бірақ бұ сафаргесіні пайқамаслик қиын еді. Регионал каналының бошлаушысы Ленинні дафын қылыш тоғырсыдагі сауалыны мұхакема қыла тұрып, тасадуфан Владимир Путинні дафын қылып юборды. Нужно ли похоронить Владимира Путина? Эту тему сейчас активно обсуждают в интернете. Похоронить Владимира Путина... Бошлаушы борьоғы битті сузны адаштырген болсақам, бұ жымлы оны тезді машхур қылды. Махалли телевидениялар умуман өзінің ноқылай вазиятларге өзгеше севгесі білан ажыралып тұрады. Масалан, бұ ерді жонли эфир студиядан емас, балки ой ошқонасыдан өткізілі өткендік түйеләді. Бұ ошқона бойлап тауы көтарген қыз өз түшілігіні істіш үшін ишонч білан кеті өткенді. Тауы үшіліген қыз мақфейлігіні Америка телевидениясыда үшіліуші қамкеспіден өргенсе яқшырақ боларды. Бұ бошлаушыны қақиқаттан қам пайқаш жүді қиын. Шында емас ма? Менімчі онда кәміда 10 еллік қарби тәйіргерлік бор. Агер сізге қар заманда сізнің қолларыңыз жүді құполдік түйілсі, онда шынша кей бұй егітке қарайын. О, мұзлі қайкәліні сындырды. Бұ қайкәліні ясаш үшін бірнеже соғат бейхнат қылышкенді. О, есі бір еңгіл қаракет білен қаммасыны пүшке шығарды. Oh my God! I am so sorry. I am so sorry. Dude, are you serious? I am so sorry. It was just an accident. Көшеді одамдан интервью олыш, етірлейчі қиын топшырық. Айнықсы үріп кете өткенді. Бұны Англия каналлардан бірінің бошлаушысы, яна бір бор амалды көрсатты. Үшіншілік ішке беріліп кетті ки, хатто елдегі сімей оғышын қам көрмай қолды. Ғалаты нәрсаларының нафақат бошлаушылар амалға ұшырады. Балки оларының ортадагі одамлар қам. Базды оларының қылген ішіні ақылге сығдырып болмайды. Масалан, бар ұстыны ортадагі мана бұй егет, гүл солынген вазадагі судан татып көрішке қарор қылды. Ва афтадан су үнге жүді қам еқіп түшті. Достлар, бұ вазиет есі юпқа мұзге автомобиліні қойыш, қафлилігі тұғырсыдагі маузуге ойыд, ең қымбат рекламадыр. Ва албатта, бошлаушының реакциясы қам тарыфсыз. Shit. Okay. Ішке өзі білен итіні олып келіш, бұ тасырлі қарор. Бірақ сізнің севімлі үй хайваныңыз өзі білмай ноқылай вазиятыны келтіріп шығарышы мүмкін. Масалан, худды мана бұ ерді екебі. Оп-хова малымотларыны айтып борыш орныге егет, өзінің тіншіленмас досты білен ойнашке мәжбур болды. Етесен еге хожайны қандайдыр қора коробка еге приоткеніні, умуман түшінмас еді. Бұны қойат, бірінші орын. Номын айтыш қиын болген көпләп шахарлар маужуд. Бірақ Англиядагі шахар, айтыш қиынлігі бойынша хақиқи чемпиондыр. Бұ ном клавиатурада ұқылап қолген редакторның айбы болыш қам мүмкін. Бірақ бұ шахарны номыны талаффуз қылген үшін, албатта бошлаушыға респект. Just up the road from Clanbyre to Pushwing, it's Gogetic and Drobos, Lantacilio, go, go, go. Интернет орқалы яқшығына пұл топыш мүмкінліге бүгінгі күнді хеч кімге сыр емас. Фақат бұны қандай амалге ошырыш көпшілікні ойлантырады. Бұл борада сізге интернет орқалы пұл үшләш борасыда мұтахасис. Шерзот Сафаров фьордан берады. Шерзот Сафаров каналыға обына болин. Ваянгі бизнес, яни биткоинлар хақыда. Ва интернетті өз бизнесіңізні қандай елге қойшыңгіз мүмкінліге хақыда білі болин. Ушбу маузуларны Шерзот Сафаров өз каналыда батафсыл сізге түшінтіріп берады. Шында екен хозырақ Шерзот Сафаров каналыға обына болин. Канал готуч ссылка ролик остыда. Дуслар, этиборингиз учун ташаккур. Сахироқ болишга харакат қилинг ва тез-тез тоза ҳавода сайр қилиб туринг. Тез орада кўришгунча.